Баршаңызға сәлем, сіздермен әсел. Бүгін кофе печеньесін жасаймыз. Өте әсем, дәмді, әр ауызда ериді. Ерекше пішінде жасалатын тіске басардың дайындалу сәтін ұсынамын. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін, сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Бірінші, құрғақ ингредиенттерді бір ыдысқа дайындаймыз. ұн, какао және жүгері крахмалын араластырамыз. Кофе ұнтағының үстіне қайнаған суды құйып қозғаймыз. Бөлек ыдысқа бөлме температурасындағы майды салып, венчик арқылы араластырамыз. Үстіне қант пудрасын саламыз. Егер құмшекердің өзін қосатын болсақ, арасында ерімей қалады. Жұмыртқаның сары уызын қосамыз. Алдын ала дайындап қойған кофені құйып араластырамыз. Құрғақ ингредиенттерді елек арқылы өткіземіз. Венчикпен араластыру қиын болғандықтан күрекшені қолданамыз. Қамыр формасын жақсы сақтауы үшін 10 минутқа тоңазытқышқа қойып аламыз. Тоңазытқыштан шығарып, оны бірнеше бөліктерге бөлеміз. Әр бөлік 8 граммнан болуы қажет. Оларды сопақша етіп дөңгелектеп, табаға тізбектеп қойып шығамыз. Кофе дәніне ұқсауы үшін ортасын пышақ арқылы сәл ғана кесеміз. Печеньені 150 градуста 15 минутта пісіріп аламыз. Біздің кофе пішіндес печеньеміз дайын, өте керемет болып шығады. Сіздерге жасап көруге кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын. Қолдау көрсетіп, видеоға лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.